Сәлеметсіздер ме? Бүгінгі тағырымыз комбинаторика элементтері. Сабақты жүргізетін мен Оспан Таңат Маратұлы. Сабақты бастамас бұрын каналға жазылуды және лайк басуды ұмытпаңыз. Комбинаторика элементтерінің келесідей тәсілі бізде алмастыру тәсілі, алмастыру тәсілінің қайталанатын және қайталанбайтын екі түрлі жағдай бар екен. Көріп отырған формулаларыңызды біз мысал арқылы түсіндіріп көрейік. Енді қараңыздар, қызыл, көк және жасыл шарларды бір қатарға неше тәсілмен орналастыруға болады. Енді бізде 3 түрлі шар бар. Демек, бізде қайталанбайтын 3 түрлі жағдай бар деген сөз. Бізде жалпы алмастырудың негізгі формуласы n факториалға тең. Мұнда n факториал бізде 3 элемент болғандықтан 3 факториал. 3 факториал деп отырамыз. Бірден 3-ке дейінгі сандардың көбейтіндісі. Бірден 3-ке дейінгі сандарды көбейтсек, ол бізде 6-ға тең. Демек, есептің жауабы 6 деген сөз. Келесі екінші мысал. Қызыл, қара, көк және жасыл шарларды бір қатарға неше тәсілмен орналастыруға болады. Енді қараңыздар, біз жаңа айттық, алмастырудың негізгі қайталанбайтын формуласы n тең n факториал. Бізде қанша элемент бар қайталанбайтын? Бізде қызыл, қара, көк және жасыл түсті бізде 4 түрлі шар бар. Демек бізде қайталанбайтын 4 түрлі түс бар. 4 элемент ол формуласы бойынша 4 факториалға тең деген сөз. Факториал бірден 4-ке дейінгі сандардың көбейтіндісі. Бірден 4-ке дейінгі сандардың барлығын көбейтетін болсақ, бізде 24 деген сан шығады екен. Демек есептің жауабы 24-ке тең. Келесі мысал. Қымбат 5 түрлі ашық хатты 5 құрбысына жібергісі келді. Ол оны неше тәсілмен орындады. Енді Сымбаттың бізде 5 құрбысы бар. Мысалыға Айгүл. Айгүл екіншісі Арай. Мысалға үшіншісі Аружан дейік. Аружан. Төртіншісі Айдын. Және бесінші құрбысы оның қарақат дей салайық. Қарақат болсын. Жалпы, сонда бізде Сымбаттың 5 құрбысы бар. Бұл 5 құрбысы қайталанбайтын алмастыру формуласын еске түсірсек, осы формула бойынша ол 5 құрбысына осындай 5 түрлі ашық хатты жібере алады екен. Яғни, мысалға қараңыздар. Мысалы, Сымбатта 5 түрлі ашық хат бар. Ол Сымбат бірінші Айгүлді таңдауы мүмкін, Арайды таңдауы мүмкін, Аружанды, Айдын немесе Қарақатты таңдауы мүмкін. Демек, Сымбатта ең алдымен бізде 5 элемент, яғни 5 мүмкіндік болады. 5 құрбысының біреуін таңдайды. Мысалға, ол бірінші Арайды таңдады. Демек, ода Сымбатта. Енді 4 түрлі таңдау қалды. Демек, 4 түрлі таңдау қалды. Мысалға, Айдынды екінші таңдады. Демек, Сымбатта тағы да 3 таңдау қалды. Көбейтеміз 3-ке. Және мысалға Аружанды таңдайтын болса, енді 2 түрлі таңдау қалды. Және Қарақат таңдады, ең соңында Айгүл қалды. Демек, Айгүлдің бір өзі. Бұл деп отырғанымыз жаңағыдай формуласы бойынша 5 факториалға тең. Ал 5 факториал дегеніміз бізде 120-ға тең деген сөз. Есептің жауабы А нұсқасында болып тұр. Келесі мысалды қарастырайық. Отан сөзіндегі әріптерді алмастыра отырып, қанша сөз құрастыруға болады? Енді қараңыздар, отан деген сөздің өзін қарасаңыздар, отан деген сөзде 4 түрлі әріп бар. Мысалға О, Т, А, Н. Мысалға отан деген сөз әріп бар. Енді сіздерде мысалға отан деген сөз жазу үшін 4 осындай қайталанбайтын 4 түрлі әріптерді қойып шығуымыз керек. Мысалы мен бірінші орынға отан деген сөзден басқа қанша сөз құрастыруға болады бұл жерде. Енді мысалы қараңыздар, менде 4 түрлі таңдау болады. Ең алдымен осы 4 әріптің біреуін таңдаймын. Мысалға мен А деген әріпті таңдаймын. А-ны таңдау үшін менде 4 түрлі таңдау болады. Оны таңдау мүмкін Т-ны, А-ны немесе Н-ны. Сонда менде 4 түрлі таңдау бар. Мысалы мен А-ны таңдадым. Енді менде 3 таңдау қалды. Көбейтемін 3-ке. Мысалы екінші мен Н-ны таңдадым. Сонда одан кейін 2 түрлі таңдау қалды. Оны таңдайтын болсам, тағы да 1 түрлі таңдау қалды. Демек, барлығын көбейтетін болсақ, бізде 24 деген жауап шығады. Ал енді формуласы бойынша шығаратын болсақ, бізде 4 элемент бар. 4 элементті
алмастырудың 4 факториал жағдайы бар. Ал 4 факториал дегеніміз 1-ден 4-ке дейінгі сандардың көбейтіндісі, яғни 24-ке тең деген сөз. Есептің жауабы B нұсқасында тұрды. Келесі мысал, 5-ші мысал, кітап сөресінде 8 кітап бар. Олардың 3-і бір автордың кітаптары. Бір автордың кітаптары қатарынан тұру керек болса, онда кітаптарды сөреге неше тәсілмен қоюға болады? Енді қараңыздар, жалпы кітапта бір сөреде 8 кітап бар екен. Яғни бізде мысалға бір кітап, екінші кітап, үшінші кітап, төртінші, бесінші, алтыншы, жетінші және сегізінші кітап бар. Демек, осындай 8 түрлі кітап бар сөреде. Олардың үшеуі бір автордың кітаптар. Яғни, мен айта салайын, бұл жердегі мына үшеуі бір автордың кітаптары болсын. Осы үшеуі бір автордың кітаптары. Осы үш кітап бір қатарда тұру керек. Бірге тұру керек, яғни араласып кетпеу керек басқа кітаптармен. Осындай неше тәсіл бар? Демек, біз бұлай жасаймыз. Бір автордың кітаптарын мынау бір элемент ретінде қарастырамыз. Демек, менде бір элемент мынау, мынау екінші автордың кітабы, мынау үшінші автордың кітабы, ал мынаның барлығы бір автордың кітаптары болғандықтан, барлығы бір автордың кітаптары. Мынау төртінші автор деп, барлығын бір төрт деген элементке кіргізе саламын. Мынау бесінші автордың кітабы, мына жерде алтыншы автордың кітаптары. Демек, бұл кітапта алты автордың кітаптары бар екен. Яғни үш кітапты біз бір автордың кітаптары деп кіргізіп жердік. Демек, бұл алты элементті немесе алты авторды біз орналастырудың жалпы кітапқа сөреге қойдың бізде алты элементті алты факториал жағдай бар деген сөз. Демек, бірден көбейтеміз 2-ге, 3-ге, 4, 5, 6. Яғни алты жағдай бар, алты. Енді қараңыздар, білген 6. Жақсы, көбейтетін болсақ, бізде барлығы 720 шығады екен. 720. Енді жақсы, бұл 6 автордың кітаптарын қоюдың тәсілі 720 тәсілі бар екен. Енді мына автордың өзінің кітаптарының ішінде, үш кітаптарының ішінде өзара орналастыруды, өзара қоюдың бізде үш тәсілі бар. Себебі бұл жерде үш кітап бар. Яғни бір автордың кітабы үш кітап болатын, үш факториал тәсілмен үшеуін орналастыруға болады. Демек, 1, 2, 3 барлық өтсек 6-ға тең екен. Енді осы барлық мүмкіндіктерді қарастыратын болсақ, бізде 6 автордікі 720 болды, тек қана бір автордікі 6 түрлі тәсілмен қойға болады. Егер 720-ға 6-ны бөлсек, бізде 4320-ға тең болады. Есептің жауабы бізде B нұсқасында екен. Келесі есеп. 4 жігіт және 3 қыз киноға 2 билет сатып алды. Орындар бір қатарда және қатарынан орналасқан. Егер 3 қыз бірге отырғылары келсе, онда олар неше тәсілмен орындарға отыра алады. Тура жаңағы сияқты бұл жерде орындарының санын көрейік. Бізде барлығы 7 билет болу керек. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 орын бар. Осы жерден біз 3 қызды бірге отырғызуымыз керек. Мысалы ретінде мен мына 3-ін бірге отырғызайын. Бұл 3 қыз бізде. Осы 3 қыз бірге отыру керек. Осы орындарға, демек бұл орындардың барлығын қыздардікі деп есептеймін. Бір қыздардікі. Мына жерге бір ұл отырады, мына жерге екінші ұл, мына жерге үшінші, төртінші, ал қыздардың барлығын бір элемент ретінде, бесінші элементтің ішіне кіргіземін. Сонда осы бес элементті орналастырудың бізде бес факториал жағдайы бар. Бірден беске дейін сандарды көбейтеміз. Барлығы 120 тәсіл. Демек, барлық орындар саны 120 тәсілмен отыруға болады екен. Ал енді қыздар өздерінің ішінде 3 қыз алмасып отыруы мүмкін. Осы 3 қызды орналастырудың бізде 3 факториал жағдайы бар. Яғни ол бірден 3-ке дейін сандарды көбейтіндісі. Бірден 3-ке дейін сандарды көбейтсе бізде 6 шығады. Ал жалпы барлығына ортақ осы 120 мен 6-ны көбейтетін болсақ 720 тәсілмен барлық оқушылар 720 тәсілмен отыра алады екен. Жауабы B нұсқасында.
келесі есеп жетінші мысал математика сөзіндегі әріптерді алмастыра отырып қанша сөз құрастыруға болады енді математика сөзін жазайық мысалға математика математика иә жалпы математика деген әріпте барлығы бізде 10 әріп бар екен барлығы n тең 10 10 әріп бар. Енді қараңыздар, осы 10 әріпті біз енді қайталанатын жағдайларды қарастырып көрейік. Мысалға M деген әріп, мысалы N-ді бірінші элемент ретінде M әріптері мысалға 1, 2 қайталанады, бұл жерде 2. Демек N 2 рет қайталанады. Тағы да қайталанатын әріптерді N 2 деп алайын да, мен A әріпі қарасаңыздар, A деген әріп 1 рет, 2 рет, 3 рет қайталанған. A әріпі 3 рет қайталанған және тағы да қайталанған әріп бізде T әріпі екен. T әріпі бізде мына жерде бір рет, мына жерде бір рет қайталанған. Демек T әріпі екі рет қайталанған. Енді бізде қайталанатын алмастырудың жалпы формуласы бар еді. Ол бізде N1, N2, дәл солай NK дедік. Яғни N факториал бөлінген N1 факториал бөлінген N2 факториал дәл солай NK факториал дедік. Енді осы формуланы салып көрейік. Енді қараңыздар, бізде қайталатындар осы әріптер жалпы 10 факториал бар, 10 әріп бар, оны бөлеміз, бізде қайталатын 2, 2 факториалға, және 3, бөлген 3 факториал, және 2 факториал, 2 факториал. Осы жерден 10 факториал деп отырғанымыз, 10 факториал деп отырғанымыз, бірден 10 қайсылар көбейтінсі, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10'a dengi. 2 faktorial 2'e teng, 3 faktorial 6'a teng. 2 faktorial 2'e teng. Bu yerden sartılar ondayım ben. 6 men 6'ını sarıp jereyin. 2 men 2 ötüp 4 boladı. 4'ti qısartıp jereyin. Endi qalğan sandarı köbeytemiz. Qalğan sandarı köbeytemiz. Bizde ne kaldı? 1, 2, 3, 1 көбейтілген 2 көбейтілген 3, көбейтілген 5 қалды, көбейтілген 7, көбейтілген 8, көбейтілген 9, көбейтілген 10. Бұл менде 151 200 деген сан шықты. Демек, математика сөзін біз 151 200 деген 200 тәсілден осы математика сөзіндегі әріптер арқылы сөз құрастыруға болады екен. Бұл бізде қайталанатын алмастыру. Келесі бізде 8-ші мысал. Досымның телефон нөмірінің соңғы 4 цифрын білгенмен орналасу ретін ұмытып қалдым. Егер ол 4 цифр 1 цифрдің екі цифрі 1 дей болса, досыммен сөйлесу үшін ең көп дегенде неше рет қоңырау шалам дейді. Енді қараңдар, досының 4 цифрын біледі. Бізде барлығы 4 элемент бар. Енді қайталанатын элементтердің санын бізде n тең 2 деп алайық. Неге? Себеп қараңыздар. Мысалға ол досының телефон номері мысалы 22 31 болуы мүмкін. Мысалға келесі әне екеуі ғана бірдей болады, қалған екеуі бірдей болмайды. Мысалға 24 43 болуы мүмкін. Мына екеуі бірдей болады. Яғни осындай екі цифры бірдей болады. Бізде барлығы 4 элемент бар, соның екеуі ғана қайталанады. 4 факториал деп отырамыз, бірден 4-ке дейінгі сандардың көбейтіндісі. Ал 2 факториал бірден 2-ке дейінгі сандар көбейтіндісі. Бұнда 2-лерді қысқартсақ, бізде 3 пен 4 көбейтсек 12. Демек 12 рет қоңырау шалса, досына дұрыс қоңырау шала алады деген сөз. А жауабы дұрыс. Осымен сабағымыз аяқталды. Сіздерге сәттілік тілеймін, пайдалы білім болсын.